Отбасы күні Әулиеата өңірінде кең көлемде аталып өтті. Тараз қаласының білім бөлімі мен мектептен тыс жұмыс және балалар шығармашылық орталығының бұрындық болуымен отбасы күнге арналған отбасы бақыт мекені атты мерекелік іс-шара өтті. Алаңға жиналған ата-аналар көңілді демалыс өткізіп, талантты жастардың өнерін тамашалады. Мерекелік шарада жігер олдыр ансамблі ұлттық күйлерден шашу шашты. Камертон эстрадалық вокал студиясының жас өнерпаздары жиналған қауымды әсем әуенмен елтсе, жас дәурен бишілері өз өнерлерімен көрермендердің ыстық ықыласына бөлен. Сонымен қатар шарада мүгедек жастар қоғамы бірлестігін ұйымдастырумен мүгедектігі бар адамдар мен мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасыларға мемлекеттік қолдау мен медициналық кеңес берілді. Осы күнге орай біз бүгін қоғам қабылдау жүргізіп атырық. Қоғам қабылдауға мүмкіндік шектелі бауарды тәрбиелейтін атана бар келіп, неше түрі сұрақтармен бізге келіп атыр. Тұрғын үй мәселесі және қандай 16 орталықтар бар Тараз қаласы бойынша. Сол сұрақтарға жауап беруге тырыстык. Мерекелік жиын спорттық шарамен жалғасты. Үш мектеп лицейден 14 және өзара спорт түрінен бақсынады. Тараз білім инновация қыздар лицейінен 7-8 сынып ата-аналары спорттық сайысқа қатысып, үздіктер қатарынан көрінді. Үш шараға мектептен 9 отбасы белсене атсалысып, Бұлағай сайысында Жылыспек, Барселона топтары бақсынасты. Біздің мектебімізден 9 отбасы қатысып жатыр қазіргі таңда осы ойынға. Ең көп отбасы қатысып жатқан мектептердің бірі. Біздің мектеп қазір осы сайысты ұйымдастырып, өткізіп жатқан жаңағы әкімшілік, қалалық әкімдікке жаңағы үлкен рахметімді айтамын. Осындай ойындар таза ауада, әсіресе қазіргі пандемия уақытында спортты шараларды салауатты өмір салтын қолдап жасалып жатқан шара және қатысып жатқан басқа да бүкіл мектептердің ата-аналарына үлкен алғысымды айтамын. Бұл лицейдің ұйымдастыруымен келіп отырмыз. Ата-аналар арасында, лицей ата-аналар арасында әр топта жаңағы анасы, әкесі және қызы немесе ұлы оқитын болса, ұлы қатысып жатыр. Сайыс өте қызықты өтіп жатыр. Бір жағынан жаңағыдай өзімізде шынығып қалдық, көптен бері жүгірмеп едік. Әділ қазылардың әділ бағалауы бойынша спорттық сайыстан оза шыққан үздіктер анықталып, жеңімпаздар марапатталды. Мұндай іс-шаралар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Отбасыдан асқан бақыт та, байлық та жоқ. Жарысымды жанұя берекесі барша адамзатты адамгершілікке, адалдыққа, мейірімділік пен парасаттылыққа жетелейтін бірден бір жол. Сондықтан да қазіргі таңда жас ұрпақты тәрбиелеп отырған қазыналық қарттарымыз, ата-аналарымыз аман болсын. Айгүл Пірәлиева, Нұрхат Алшынбай, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.